жұмысын жалғастырат. Студияда Марал Байдара, қайырлы күн. Астанадағы хостелдер тексерістен өтеді. Өйткені жалға берілетін үй-жайлардың ішінде қауіпсіздік ережелерін өрескелі бұзып отырғандары бар. Құзырлы орган өкілдері бизнес иелерінің өрт қауіпсіздік ережелерін ескермейтіндігін айтуда. Жертөленің ішінде хостел ашып, адам өмірін қауіпке тігіп отырған кәсіпкерлер де бар. Тақырыпты тілшіміз жалғастырады. Строительство, да, хостелов в цокольных помещениях, то есть в подвальных помещениях, строительными нормами не предусмотрено. Бұл Астанадағы тұрғын үйдің жертөлесінде 5 жыл бойы жұмыс істеп келе жатқан хостел. Бағасы арзан болғандықтан бұл жерді паналап келетіндердің қарасы көп. Аядай бөлмелердің терезесі жоқ, ауасы тар, дәлізі азынап тұр. Енді сол бағасы қолайлы болғаннан кейін күніне 1200 теңге төлейміз, такси істеймін, азында шығамын. Осындай кешкісін түсіп болсаң да келем, жатар орынға да, жатамыз, кетеміз, азында болды. Хостелдің ішінде 80 жатын орын бар. Бұл жерді паналайтындардың көбі жастар. Бірақ мұнда үй-жайларда заң талаптары өрескелі бұзылған. Санитарлық ережелер бойынша хостелдерді үйдің жертөлесінде орналастыруға тыйым салынған. Қауіпсіздік талаптары атымен жоқ. Жертөледе хостел орналасқан, өрт қауіпсіздік ережелері сақталмаған. Адамдар тұру жатыр, шығу жолдары жабық. Нәтижесін біз қала әкімдігіне жібереміз, прокуратураға жібереміз, құзырлы органдарға жіберетін боламыз. Депутаттар елдегі барлық хостелге аудит жасау керектігін айтады. Өйткені панажайлардың көбі тұрғын үйлердің техникалық қабатында немесе жертөлелерде орналасқан. Ал жауапты органдардың тексеру жүргізуге құзыреті шектеулі. Заңнан осы өрт сөндіру қызметінің барлық бақылау функцияларын барлығы алынып тасталған. Бүгінгі таңда тұрғын үй салған кезде, сонымен бірге мынау ғимараттар салған кезде осы өрт сөндіру қызметінің бірде бір мынау шешім қабылдау функциясы жоқ. Бұл біздің елімізде қаншама адамдардың өмірі мен денсаулығына қауіп екендігін өзіміз қазір көріп отырмыз. Сондықтан бүгінгі таңда осы өрт сөндіру қызметінің, былайша айтқан кезде төтенше жағдайлар министрлігінің олардың құзыретін арттыру керек. Бір ғана Астананың өзінде 80-ге жуық хостел тіркелген, бірақ бұл ресми дерек қана. Қоймалар мен жертөлелерді жалдап астыртын жұмыс жасап жатқан кәсіпкерлер де бар. Құзырлы органдар мұндай заңсыз үй-жайларды анықтап, нәтижесін қалалық әкімдік пен прокуратураға ұсынбақ. Қуандық Танабас, Ақылбек Есемсейітов, хабар 24. Өскеменде отбасылық тұрмыстық заң бұзушылықтардың алдын алуға бағытталған жұмыстар жүргізіліп жатыр. Тәртіп сақшылары жанжал шығаруға бейім азаматтарды анықтап, әр оқиға бойынша тиісті шараларды қолға алды. Ал заңға қайшы әрекеттерге жиі баратын тұрғындар мен психологтар кездеседі. Ел шығысында жыл сайын тұрмыстық зорлық зомбылық бойынша мыңдаған дерек тіркеледі. Толығырақ тілші материалында. Тұрмыстық зорлық-зомбылық құрбандардың басым бөлігі әйелдер, олар соққыға жығылса да полицияға хабарласпайды. Отбасылық жанжалдардың нақты себебін анықтау үшін полицейлерге психологтар көмекке келді. Полиция қызметкерлері осы кәмелет жасқа толмағандарға әйелдерге қатысты зорлық-зомбылықтың алдын алу барысында кең ауқымды жұмыстар жүргізіліп жатыр. Барлық полиция қызметкерлерінің есепте тұратын тұлғаларды мекенжайлар бойынша тексеріп, психологиялық сонымен қатар құқықтық көмек көрсетілуде. Жаңа ғана үш отбасыға бардық. Бірінші отбасында өкінішке орай ұлы ішімдікке салынып өзінің туған шешесін сабау үшін 140 күнге қамалды. Екінші отбасыға барған кезде ерлі зайыптылардың арасында осы да алкогольдік ішімдіктің нәтижесінде бір-біріне қоқан-лоқы көрсетіп өзінің әйелін ұрып, ол кісі де 30 күндік түрмеге жабылды. Зорлық-зомбылық құрбандары әлеуметтік психологиялық бейімдеу орталығына орналастырылады. Бүгінде қалалық мекемеге 60 әйел қабылданған. Солардың қатарында Анна есімді азаматша бар. 11 жыл бойы жолдасының соққысына жығылып келген ол мамандардың көмегіне зәру. Мұндағы мамандардың көмегіне жүгіндім. Құқықтық, психологиялық қолдау бар. Осында келгелі көп нәрсені түсінгендей болдым. Аннаның ендігі мақсаты жолдасымен бетпе-бет кездесіп, отбасылық мәселелерді шешу. Большинство случаев решается проблема.
Біз отбасын сақтап қалуға тұрсамыз, психологиялық тұрғыдан қолдау көрсетеміз, мәселені екі жақты шешеміз, яғни ерлі зайыптылардың әрғайсымен сөйлесеміз. Әрине, бұл бір күннің ісі емес, кешенді жұмыс атқарылады. Отбасында жанжал шығаруға бейім азаматтар саны да азаймай тұр. Жаңа заңнама бойынша олар 15 тәулікке тергеу изоляторына қамалады. Сондай азаматтардың қатарында Александр бар. Кінәмді мойындаймын, заңға қайшы әрекет еткенімді енді түсіндім. Босаған соң отбасыма оралғым келеді. Бар байлығым жанұям емес пе? Елімізде отбасында ұрыс шығарып, туыстарына қоқан-лоққа көрсеткен агрессорларды жауапқа тарту тәртібі өзгерді. Бұдан былай зардап шеген тұрғынның полицияға өтініші қажет емес. Әкімшілік құқық бұзушылықтардың күрт өсуі сондықтан биыл Шығыс Қазақстан облысының өзінде 3000-нан астам дерек тіркелген. Ақмарал Есімханова, Вячеслав Ветлугин және Дмитрий Пыхтин, Өскемен, Хабар 24. Атырау Астрахань жолы келер жылдың соңында толықтай аяқталады. Қазір 252 шақырымы көлік қозғалысы үшін пайдалануға берілген. Ал келер жылдың соңында жолдың беткі қабатын төсеп, айналасын абаттандырғаннан кейін толығымен ашылады. Тілшіміздің материалына зер салайық. 277 шақырымды құрайтын Атырау Астрахань тас жолының қазір қалған 25 шақырымы салынып жатыр. Жыл соңына дейін құрылыс аяқталады. Жол салу жұмыстары жоспарға сай жүріп жатыр. Бірақ құрылыс материалдарын жеткізу қиындық тудырып отыр екен. Темір жол арқылы тасымалдау үшін вагон жетіспейді дейді жауаптылар. Бүкіл үстіңгі қабат асфальтын салуға, абаттандыру жұмыстарын толығымен жаңағы озеленениеміз бар, жаңағы малдан қоршау нелеріміз бар, көпірлеріміздің бүкіл жұмыстарының бәрін 2024 жылға пландап отырмыз. Материалдан қазіргі таңда тапшылық жоқ, тапшылық аса көріп отқан жоқпыз, тек вагондар уақытылы келіп отса, сол вагонның тапшылықтары болып жатыр. Бірде болады, бірде болмай қалады. Жол құрылысы аяқталса, шетелдермен сауда-саттық байланысы да арта түседі. Ал оны қалыпты ұстау үшін сапаға мән беру керек дейді мәжіліс депутаты Руслан Берденов. Жол сапасының жақсаруы үшін кепілдік мерзімін ұзарту мәселесі қазір парламент қабырғасында қаралып жатыр. Халық қалаулысы саладағы бірнеше кемшілікті жою үшін заң жобасы әзірленіп жатқанын айтты. Біздің өзекті проблема, жалпы тек қана бұл жолға байланысты емес, Қазақстандағы өзекті проблема тендерді алған мекеме ары қарай субподрядқа береді. Бұл жолдың да өзекті нәрсесі шетелдік компаниялар ұтып алып та жергілікті компанияларға субподрядқа бергені. Қазіргі таңда үлкен мемлекеттік сатып алу заң жобасы жұмыс жасап жатыр. Біз осы мәселені көтеріп жатырмыз. Осы субподряд ол жалпы болу керек пе? Болу керек болса да қанша пайыз болу керек? Қазір көзбен қарағанда әрине барлығы стандарт бойынша соғылып жатыр. Енді оны уақыт көрсетеді. Тас жолдың жобалық сметалық құжаттамасы мемлекеттік сараптамадан 2016 жылы өткен. Ал жол салу жұмыстары 2020 жылы басталған еді. Содан бері құрылыс материалдары да қымбаттады. Бағаның өсуі жол құрылысына да кесірін тигізген болатын. Енді жобаға қаржыға қатысты өзгертулер енгізіліп жатыр дейді жауаптылар. Атырау Астрахан тас жолының 252 шақырымы қазір көліктердің қозғалысы үшін толықтай ашылған. Қалған 25 шақырымы жыл соңына дейін бітеді дейді жауаптылар. Ал 2024 жылдың соңына дейін барлық құрылыс жұмыстары аяқталып, толығымен пайдалануға беріледі деп жоспарланып отыр. Асланбек Шығыр, Амантай Мәтенов, Жандос Рахметуллин, Хабар 24, Атырау облысы. Босанова енді қазақша шырқалады. Әйгілі бразилиялық әндерді қазақ тілінде әуелеткен Полина Тырина есімді астаналық әнші. Белгілі музыканттың жуырда камералық альбомы жарыққа шығады. Әріптесім Бақыт Топтаева Полина ханымның тұсаукесерге қалай дайындалып жатқанын көріп қайтқан еді. Бізде тамашалайық. Өткен ғасырдың 60-70 жылдары Бразилияда пайда болған музыка жанры жұртшылыққа көптен таныс. Фольклор мен джаздың қосындысынан туындаған әуезді саз португал тілінен бөлек ағылшын, француз, орыс тілдеріндегі әндерге арқау болғаны қашан. Енді міне олардың қатарына қазақ тілде қосылды. Полина ханым осылай ән арқылы бір жағынан тіл сындырса, екінші жағынан қазақ тілді аудиторияға босанова жанрын насихаттағысы келеді.
Интересно, что бір қызығы бұл үш әннен құралған камералық жоба. Екінші жағынан бұл жоба күтпеген жерден халықаралық сипатқа ие болды. Өйткені продюсерлікке ресейлік мамандарды тарттым. Дыбысты жазу кезінде оларға қазақ тіліндегі мәтіндерімді жібердім. Олар менен кей сөздердің қазақ тіліндегі аудармасын сұратып жатты. Бұның өзі қызық тәжірибе. Сондай-ақ бразилиялық суретшіні қатыстырдым. Ол альбомның мұқабасын салып берді. Қазақстандық фотограф түсірген суретке қарап, бразилиялық қалам шебері оған түрлі түсті әр береді. Сөйтіп альбомға әп-сәтте Басанованың отаны шырайлы Бразилияның реңін бітіреді. Ол суретке Полина Тырина гитарасын ұстап, қазақи әшекейін тағып түскен еді. Жасандық жан дүниесі жат әнші сахналық есімін қалай таңдағанда айтып берді. Мне несколько раз написали комментарии. Мендегі TikTok пен Instagram парақшаларымда біреулер пікір қалдырыпты. Жаңылмасам, қазақ халық әндерін орындаған видеолардың астына. Сонда Полина ханым деп бастап жазған. Сол кезде ханым деген қаратпа сөзі қатты ұнады. Неге сахналық есім ретінде қолдан басқа деген ойға қалдым. Түптеп келгенде мен осы жақтың тумасымын ғой. Жанға жылы тиетін сөз. Әрі болмысым одан еш өзгермейді. Жалпы маған ханым деген сөздің мағынасы қатты ұнайды. Ипанема қызы жылусыз және үнсіз түн. Бұл Полина ханымның репертуарындағы босанова әндері. Мәтінді қазақ тіліне аударған Наргиз Макраева. Қазір жобаға қатысушылар камералық альбомның тұсаукесеріне қызу дайындалып жатыр. Это часть моей арабской музыкальной жизни. Негізі мынау менің араб әндерін орындаған кезде киетін костюмдерім. Олар да музыкалық өмірімнің бөлшегі. Бұларды кигенде өзімді патшайым сияқты сезінемін. Жексенбі күні өтетін концертіме келсеңіздер, не киетімді көре аласыздар. Босанова үшін этникалық үлгіде сәнді, бірақ міндетті түрде ыңғайлы киім киіп шығамын. Өйткені аспапты ойнаймын ғой. Киімнің ыңғайлы болғаны аса маңызды. Полина Тыринаның орындауындағы қазақ босанова жинағы 3-ші желтоқсан күні астаналық жұртшылықтың назарына ұсынылады. Жаныма жақын тартқан бұл жанр өмірімнің ажырамас бөлшегіне айналды. Енді осы жоба арқылы Бразилия халқы Қазақстан туралы танып білсе деген арман тілегім бар, дейді Полина ханым. Бақыт Топтаева, Ербол Дайыров, Хабар 24. Әзірге айтарымыз осы, басқа ақпараттарға қосылу болсын.